Бала күнімізден жеп келе жатқан осындай керемет кекстер есіңіздерде ма? Енді осы кекстерді біз қазір магазиндерден, буфеттерден немесе базарлардан килограммен немесе штуктап сатып алып жеп жүрміз. Енді осы кексті сатып алмастан өздеріңіз үй жағдайында жасауларыңызға болады. Менімен бірге жасап көріңіздер. Сіздер де солай сатсаңыздар болады. Бізде бұл жерде 50 штук, 48 штуктай шығады. Менімен бірге жасап көріңіздер. Парақшама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, қоңырауша батырмасын басып қойыңыздар. Менің рецепт салған кезде сіздерге бірінші болып шығатын болады. Алдымен електен шығарылған ұнымызға разрыхителімізді салып аламыз. Бізде разрыхителіміз сапалы болған дұрыс. Неше айдан бері немесе жылдар бойы тұрған разрыхителдер жарамайды, көтерілмей қалады. Соңғы кезде шығып жүрген разрыхителдердің түрлері әртүрлі болып кеткен қазір. Мен осы түрінен пайдаланамын. Жақсылап араластырып алдық. Ұнымызды ыдыспен бір шетке қоя тұрамыз. Енді құрғақ ыдысымызға 4 штук бөлме температурасында тұрған жұмыртқаларымызды шағып аламыз. Қантымызды саламыз. Жаңағы ішіне салынатын сұйықтықтарды барлығын бірге салып жіберіп араластырсақ та болады. Бөлме температурасында тұрған айранымызды құямыз. Қолдың айраны менде ашыған айранда бола береді. Кез келген айран түрін. Және де сұйық майымызды, жылы суымызды құйып, енді жақсылап миксерімізбен жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Қантымыз жақсылап еруі қажет, бізде ішінде комочка болып жүрмеу керек. Енді ұнымызды 1-2 бөлікке бөліп, жақсылап комочка болып қалмайтындай етіп, енді араластырып аламыз. Қамырымыз бізде осындай көп болып шығады. Көріп тұрғандарыңыздай, дәл осы рецептпен үлкен формадағы кекстер жасасаңыздар да болады, 2 штуктай шығады. Бірақ мен олай жасамадым. Мен кішкене капсула қағаздарға арнайы қазіргі күнде сатып алып жеп жүрген, балапандарымыз жеп жүрген қолдарына ұстап, өте күшті болатын кекстің рецепті міндетті түрде жасап көріңіздер. Қараңыздар, біздің қамырымыз дайын болды. Осылай болады. Енді менде осылай кекстің формасы арнайы осындай протеин бар. Соның ішіне 12 штуктық осылай капсула қағаздарды сатып алып, ішіне салып шықтым. Бізде кондитерский магазиндерде немесе базарлардан, хозмактардан тапсаңыздар болады. Өте арзан тұрады. Осыларды салып алдым. Менде протеинге 12 штук кекс кетеді. 6-лығы бар, 10-лығы бар, 12-лігі бар. Әртүрлі формула бір алып қойсаңыздар, керегіңізге жарайтын болады. Енді осылай ыдысқа кондитерский мешогымызды осылай пакет болады. Бізде кремдерге, осындай насадкаларға, нелерге салып істеткенге арналған осындай кондитерский мешокқа қамырымызды құйып аламыз. Бұлай алып жасап отпаймын десеңіздер, қасықпен салсаңыздар да болады. Әрбір формаға, бірақ көптеу уақытыңыз кетіп қалады. Сондықтан осылай кондитерский мешокқа пакетіне салып алсаңыз, салу да өте оңай болады. Қиналып отпайсыздар. Енді жаңағы әрбір капсула қағаздарымызға шілей қатты толтырмастан жарты етіп осылай құйып шығамыз. Барлығыны бірдей етіп құйсаңыздар, кекстеріңіз ісіп пісіп шыққан кезінде барлығы бірдей болып топ-томпақ бір тегісте әдемі көлемде болып шығады. Осылай шілей қатты толтырмаймыз. Толтырсақ қағазымыздан төбеге асып шығып кететін болады. Жарты қылып істесеңіздер, соның өзінде жаңағы капсула қағаздарымыздан кішкентай томпақ болып әдемі болып көрінеді. Бізге сол жақсы. Осылай видеода көргендей етіп құйып шығасыздар. Аздау болып қалғандарына кішкене қосып жіберіңіздер. Біреу ісі, біреу аз болып қалмасын. Сатылымға шығарғаннан кейін барлығын бірдей етіп пісірген дұрыс. Осылай құйып шығамыз. Сосын 180 градуста 20-25 минут пісіріп аламыз. Қараңыздар. Менде барлығы бір тегісте әдемі болып пісіп шыққан. Өте керемет, дәмі деген енді супер мощный болады. Балалық кезімізді еске түсіретін кекстің рецепті міндетті түрде жасап көріңіздер. Мен осылай пакеттерге салып, магазиндерге шығардым. Сіздер өздеріңіз қалауынша шығарсаңыздар да болады, өздеріңіз жегенге жазсаңыздар да болады. 48-50 штук шығады. Бізде піскен кезінде қаншасын жеп тастадық. Как раз ол күні үйге қонақ келіп қалды. Өте кереметте барлығы мақтап жеп, балдарға күнде пісіріп беретін болдым. Қазір қолдарына ұстатып қоямын, өздері жей береді. Сіздерге қазір ішін бөліп көрсетемін. Өте жұмсақ, әрі дәмді болып шыққан шаймен, кофелермен де өте күшті кетеді. Қараңыздар, не деген әдемілік. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Парақшама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий бөліміне өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Алдағы уақытта сіздерге көптеген рецепттермен бөлісемін. Қоңырауша батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Сұлқымар.